Соңғы жылдары Өскемен көшелеріндегі жолдарды кеңейтуге және қосымша бұрылыстар салуға көңіл бөлініп жатқан белгілі. Жақында шаһардағы бірнеше көшенің жолдарына өзгерістер енгізілді. Енді тұрғындар жолды өздері қалаған бағытта бірден кесіп өте алады. Жаңартылған жол белгілері Чехов пен Горки көшелерінің қиылысында пайда болды. Бұл жаңашылдық жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Өйткені автокөлік жүргізушілер үшін бағдаршамның қызыл түсі жанғанда ғана көше қиылысын диагональ бойынша кесіп өтуге болады. Енді мұнда арнайы бөлінген жаяу жүргіншілер фазасы қарастырылған және қиылыстың қарама-қарсы бұрыштарының арасында, яғни диагональ бойынша жаяу жүргіншілерге жол кесіп өтуге мүмкіндік беретін диагональді жол таңбасы қолданылған. Бұл іс-шаралар жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Жаяу жүргіншілер мен көлік арасында қақтығыс жойылды. Жол қозғалысына қатысушылардың назарын бағдаршамның сары жыпылықтаған сигналы немесе бағдаршам объектілері жұмыс істемеген кезде жаяу жүргіншілер қиылыстың қарама-қарсы бұрыштары арасында диагональ бойынша өтуіне жол берілмейтінін еске саламыз. Жаңартылған жол белгішесіне көлік жүргізушілер ғана емес, жаяу жүргіншілер де оң бағасын берді. Жасаған жол өте ыңғайлы болды. Бұрын мына жолдан жүретін машинеде көп болған, жаяу жүретін адамдарға өте қиын болған, қазір өте жақсы болды, керемет. Бұны ұйымдастырған адамдарға рахметімді айтамын. Айта кетсек, бұл Өскемендегі алғашқы жол қиылысы емес. Диагональді өткелдер бұған дейін де Қазақстан мен Қабанбай Батыр көшелерінің қиылысында болған. Арайлым Нығметоллақызы, Анна Котсерева, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.